Армысыздар, эфирде Қазақстан тынысы ақпараттық бағдарламасы, студияда Мақсат Болатұлы. Кентауда адаулы әлеуметтік көмекке қол жеткізгендер көп. Бүгінде кент өлкеге қарасты Қарашық ауылында 260 отбасы осы жәрдемнің арқасында мал алып, түлік санын көбейтуді қолға алған. Ал шаруа қожалығын кеңейтіп, өрге домалатқандар сыбаға бағдарламасының шарапатын көріп отыр. Қарашық ауылында бүгінде мемлекеттік атаулы әлеуметтік көмекке мұқтаж 480 отбасының 260-ы қол жеткізген. Солардың бірі үш баланың анасы Сайра Даханова. Отағасы ауылдағы жалдамалы жұмыспен үй ішін асырап отыр. Жақында мемлекет тарапынан қаржылай көмек беріліп, оған бұзаулы сиыр сатып алған. 521 мың алып, мал көбейтеміз деп, мал алып атырмыз ғой енді. Мал алдық. Сол мал шаруашылықты көбейтсек дейміз малды. Малдан бастап. Ол соның алған малымыз осы міне. Осында шығарғаныға, шаруашылыққа деп шығарды. Рахмет. Ал кәсіпкер Асан Рахымжанов Нұрбалым шаруа қожалығының төрағасы. 2011 жылдан бастап істің көзін тапқан шаруа мемлекеттен сыбаға бағдарламасы бойынша 11 миллион теңге несие алған. Оған 30 бас сиыр алып, содан бері мал санын көбейткен. Бұдан бөлек егін шаруашылығымен айналысады. Мемлекеттен тағы 37 миллион теңге алып, өңірді сүт, етпен қамтуды жоспарлап отыр. Осы 2019 аяғына дейін тағы 100 бас әкелеміз деген жоспарымыз да бар. Соны кеп тағы осын ұлғайтса, осы ендік алғанда осы 50 басқа 37 миллион ақша алып, 50 бас мал алып келдім. Сүтін бәрін осы жергілікті өзіміздің облысқа, нелерге 2 балабақшаға береміз, және де орталық ауруханаға тапсырамыз, 3 жерге тапсырамыз. Не сүтін, етін жалпы осы жердегі өзіміздің неге жергілікті жерге өткіземіз етінде. Айта кетейік, Қарашық ауылында бүгінде 56 ірі шаруа қожалық жұмыс істейді. Бірі бау-бақша егіп, жеміс жидекпен қамтыса, енді бірі ауылдың көркейіп дамуына үлес қосып отыр. Кентау қаласынан Мадина Әсенбек, Нұрдин Ысқақов, Дидар Әубәкірұлы, арнайы Қазақстан тынысы үшін. 1 қыркүйектен бастап кәсіпкерлік негіздері пәні оқытылады. Білім және ғылым министрлігі мен ұлттық кәсіпкерлер палатасының бірлескен жобасын жүзеге асыру үшін 121 педагог арнайы дайындықтан өтіп жатыр. Кәсіпкерлік негіздерін білімгерлерге оқыту үшін атыраулық педагогтар шеберліктерін шыңдап жатыр. Солардың бірі 20 жылдық тәжірибесі бар қаржыгер маман Майра Дәрісқалиева. Ол жаңа оқу маусымында студенттерге кәсіпкерліктің қыр-сырын үйретеді. Қазір жоғары оқу орындарында, колледждерде, мектептерде жастарды кәсіпкерлік рухта, кәсіпкерлік негіздерін үйрету үшін арнайы ұйымдастырылып жатқан курс. Ал бізді оқытудағы мақсат, біздер осы үйренгендеріміз бойынша жоғары оқу орындары студенттерге, колледждердің оқушыларына, мектеп оқушыларына осы кәсіпкерлік негіздерін үйрету. Сабақты тиімді өткізу үшін соның шеберлік сабақтар жүріп жатыр қазір. Жаңа пәнді мектептердің 10 сынып оқушылары колледж және жоғары оқу орындарының студенттері оқиды. Бүгінде ұлттық кәсіпкерлер палатасының ұйымдастыруымен 60 мектеп мұғаліміне, университеттің 33 оқытушысына, колледждердің 28 тәлімгеріне арнайы бизнес тренерлердің шеберлік дәрістері оқытылып жатыр. Ол пәннің аты кәсіпкерлік негіздері. Кәсіпкерлік негіздері оқитын 10 класс сынып оқушылары және жоғары курс оқитын колледждің және жоғары оқу орнының студенттері. Ал сол студенттерді дайындау үшін қазір мына кәсіпкерлер палатасы бірігіп, мына жергілікті оқу орындарымен бірлесіп қазір курстар ұйымдастырып отыр. Ол курстарда бізде дейтін мұғалімдерді, мектеп мұғалімдерін, колледж мұғалімдерін және вуз мұғалімдерін кәсіптік негіздеріне оқытады. Білім беретін мамандарды дайындау 80 академиялық сағатқа жоспарланып отыр. Ал оқушылар мен студенттер кәсіпкерлік негіздерін 36 факультативтік сағатта игеріп шығады деп күтілуде. Кәсіпкерлер палатасы оқытудың алғашқы кезеңін 19 және 29 маусым аралығында, екінші кезеңін 2 және 12 қыркүйек аралығында өткізеді. Жәнібек ғалым, Жарлығас Жалғасұлы, Қазақстан тынысы. Павлодар облысына Моңғолия елінен 13 отбасы көшіп келді. Шетелден қоныс аударған қандастар құжаттан реттегенше қаладағы уақытша бейімдеу орталығында болып, кейін аудандарға жіберіледі. Атамекенге ат басын тіреген ағайынды жергілікті билік өкілдері қазақы салт-дәстүрмен шашу шашып қарсы алды. Атамекенге ат басын тіреген ағайынды жергілікті билік өкілдері қазақы салт-дәстүрмен шашу шашып қарсы алды. Болған жоқ, қазақ.
Қоныс аударған 13 отбасында жалпы саны 78 адам бар. Олардың 46-сы балалар, 4-теуі студент, 1 зейнеткер, қалғандары еңбек жасындағы азаматтар. Монголия мемлекетінің Хобда және Баян өлке аймақтарынан қоныс аударған бұл отбасылар негізінен өз беттерінше көшіп келуге жағдайлары болмай отырған көп балалы шаңырақтар. Қандастардың ата жұртқа қоныс аударуымен жол шығындарын дүниежүзі қазақтар қауымдастығының жанынан құрылған отандастар қоры өз мойнына алып отыр. Отбасы көшіп келгенде көп дені көп балалы, өздігінен көшіп келе алмай отырған отбасы болатын. Оны біз алдын ала зерттеп, зерделеп, нақ келісім шарт жасасып, мінекей бүгін атамекенге аман есен жеткізіп отырмыз. Атамекенге қоныс аударған 78 қандастың ішіндегі ең егдесі 80-нен асқан кейуана. Қайша әжей 13 баланы өмірге әкелген алтын құрсақты ана. Қолындағы кенже ұлы мен келіні және алтын немересімен көшіп келді. Әр адаларыңа рахмет, қарағым жастарың ұзақ болсын. Амин. Құмыр берсін Алла. Амин. Бала шағаларың игілігін көріңдер, қарағым. Амин. Амин. Енді бәрі жақсы болады деген ойымыз бар. Еште уайымдамаңыздар, бәрі жақсы болады. Биыл Павлодар облысына шетелдерден 250 қандасты көшіріп алу жоспарланған болатын. Жарты жылдың ішінде бұл жоспар артығымен орындалып, қазірдің өзінде 300-ден асып кетті. Жыл соңына дейін көш тағы да келетін болады. Ал келген қандастарға барынша көмек көрсетіледі. Ең алдымен балабақшалармен, мектептермен қамтамасыз етеміз. Және де біздің жұмыс істей алатын көшіп келген адамдарға жұмыспен қамту мәселесін шешуге тырысамыз. Және де жергілікті біздің әкімшілігіміз, Павлодар облысының әкімшілігі жалпы көшіп келген отбасыларды, туыс ағайындарымызды қолдап, қошеметтеп енді қарсы алуға дайын. Көшіп келушілер өңіріміздің аудандарына қоныстанатын болады. Барлық отбасылар биылғы жылы оралмандардың өңірлік квотасына кіріп, мемлекет тарапынан әр адамға 88375 теңге бір жыл бойы үй жалдап тұратын қаражат беріледі. Есенбек Санатұлы, Дәулет Қошқарбаев, Ертіс ақпарат. Оралда таңғаларлық оқиға болды. Ерекше жаратылысқа ие әйел егіз сәби босанды. Бір қызығы, шақалақтар екі бөлек жатырда жетілген. Нәрестелердің жас айырмашылығы 2.5 ай. Үлкені мамырда, ал кішісі осы айда өмірге келді. Ғалымдардың мәліметінше мұндай жайт әлемде өте сирек кездеседі. 29 жастағы Лилия Коновалова қазір 3 баланың анасы. Тұңғышы биыл 8-ге толады. Оралдық әйел екінші жүктілігі кезінде ғажайыпқа тап болды. Дәрігерлер оның егіз көтергенін, әрі шақалақтар екі бөлек жатырда жатқанын жеткізген. Жас ана бұл хабарды естігенде бойын үлкен қуанышпен қатар қорқыныш та билегенін жасырмады. Себебі тылсым жаратылыс әйелдің психикасына оңай тимеді. Неожиданно, конечно. Мен бұл жағдайды естігенде сенер-сенбесімді білмедім, бірақ бұл менің басыма қонған үлкен бақ деп санаймын. Туысқандарымның арасында егіздер болды, дегенмен қос құрсақты аналарды ешқашан кездестірмедім, естімедім де. Жүктілік мерзімім ауыр өтті, ауруханаға жиі түстім. Дәрігерлер менің денсаулығымды жіті қадағалап отырды. Оларға рахмет. Сәбилердің үлкені қыз, кішісі ұл. Кесте тігері 24 мамырда өмірге келді. Салмағы небары 850 грамм болған. Айы күні жетпегендіктен нәресте алдымен реанимация бөліміне, кейін инкубаторға жатқызылған. Қызын босанған соң Лилия перзентханада тағы 2 айдан астам уақыт жатты. Екінші құрсағындағы нәресте жарық дүние есігін 9 тамызда ашқан. Толғақ ауыр болғандықтан дәрігерлер әйелге ота жасап, сәбиді аман сақтап қалды. Торсықтай ұлдың салмағы 2 келі 900 граммды құраған. Отбасы мүшелері жаңа қонақтарға Лия және Максим есімдерін қойды. Статистикаға сүйенсек, мұндай ерекшелік 20 миллион әйелдің тек бірінде ғана кездеседі. Соңғы 60 жылда қос құрсақты 70 ана тіркелген. Дәрігерлердің айтуынша, қазір Лилия мен шақалақтардың денсаулығы қалыпты. Ана мен шақалақтар дәрігерлердің жіті бақылауында болады. Атаулы әлеуметтік көмек жеке бизнес ашуға зор мүмкіндік. Шымкентте 30-ға жуық отбасы мемлекеттен берілетін жәрдемақыға өз кәсібін ашқан. Осындай жанұялардың жұмысымен Қазақстан Республикасының парламенті сенатының депутаты Айгүл Қаппарова танысып қайтты. Халық қалаулылары жазғы демалыста еліміздегі әлеуметтік реформалардың жергілікті жерлерде жүзеге асуын бағамдап жүр. Сенатордың 3-ші мегаполиске жасаған сапарының басты мақсаты да осы. Көп балалы отбасыларды демеуге бөлінген қаржының мақсатты жұмсалуы. Қарсыбаева Түрлякүл деген апайымыздың үйіне келіп танысып отырмын. Ол кісі атаулы әлеуметтік көмекті алып, соның арқасында кәсібін ашып, кәсібін дөңгелетіп, сол берілген қаражатты мақсатты жұмсап отыр. Ол оған өте өзі қуанышты, жаңа көрдім. Ары қарай тігін оқуын оқып, үйреніп тегін
оқу курсына жазылыпты. Ары қарай сол мемлекеттік тегін оқу курсына жазылып, кәсібін ары қарай дөңгелетсем деген ой бар. Егер де осы беріліп жатқан қаражатты дұрыс мақсат түрде жұмсайтын болса, бұл отбасыға үлкен көмек деп ойлаймын. Тілегүл Қарсыбаева мемлекеттік бағдарламаларды тиімді пайдаланып жүрген көп балалы ана. 2017 жылдан бері екі рет өрлеу бағдарламасы бойынша қаржы алып жеке кәсібін бастаған. Өз үйінен тігін цехын ашып, үш адамды жұмыспен қамтыды. Бұл жол бөлінген атаулы әлеуметтік көмек арқылы кәсібін одан әрі көркейтіп отыр. Оған жаңағы жаздық көрпе уже алдым, жаз болып қалды ғой, март айында алдым. Сөйтіп жаңағы летний көрпелерге синтефондар алдым, рулонмен жаңа маталар алдым. Сөйтіп кейін уже жазға қарай уже масахана бізге не қылды, сонымен күніне 15-17 масахана жаңа 1000 метрлеп алып келем Алаш базардан. Сөйтіп мына верхний базарға өткізіп, сөйтіп жазды бітірдік. Енді қайтадан мына құрағымызға өтіп отырмыз, уже күн салқында алды. Шымкентте 60 мыңнан астам адам атаулы әлеуметтік көмекке өтініш білдірген. Оның 40 мыңдайы бүгінгі таңда мемлекеттен жәрдемақы алып отыр. Ендігі мақсат бөлінген қаржының мақсатты жұмсалуын қадағалау. Көмекке мұқтаж жандарды аяғынан тұрғызып, ептілерін кәсіпкерге айналдыру жоспарланған. Шымкент қаласынан Кенжехан Дүйсенбі, Руслан Тілеубердиев, Нұрлан Алтынбеков, арнайы Қазақстан тынысы үшін. 500 балаға 500 сөмке. Бүгін тараздық балдырғандарға оқу құралдары таратылды. Мектепке жол акциясы аясында оқушыларға көмек Тараз қалалық орталық мешітінде жалғасын тапты. Жолың болсын балақай атты іс-шарадан Аян Ермегұлы әңгімелейді. Айгүл Алтынбекқызы көп балалы ана. Бүгінде ол білім ошағына баратын 6 бүлдіршін тәрбиелеп отыр. Балаларының барлығына бірдей мектеп жабдығын алу бастапқыда қиынға соққан. Кейіннен мектепке жол акциясын естіп тізімге жазылады. Нәтижесінде бүгін 5 бірдей баласына тегін сөмке алды. Жолым болсын балақай акциясына көп-көп рахметімді айтамын. Менде 6 бала бар, көп балалы анам, күміс алқа иегерімін. Осындай іс-шаралар бола берсе екен, көп рахметімді айтамын. Шара жыл сайын республика көлемінде жалғасын табуда. Биылғы жылдың өзінде ел аумағында 18 мың тегін сөмке тарату жоспарланған. Ал бұл қайырымдылық шарасына Қазақстан мұсылмандары діни басқармасы ұйытқы болып отыр. Басты мақсат мешіт ішінде тегін сөмке бере отырып, ата-ана мен бала бойындағы имандылықты ояту. Бұны ұйымдастыруды Қазақстан мұсылмандары діни басқармасының төрағасы, еліміздің бас мүфтиі Серікбай Қажы Ораз хазірет тапсырған болатын. Қазір мен өзім Қызылорда облысынан келе жатырым, Қызылорда қаласы, Шиелі ауданында да болдым. Негізгі түп мақсаты осы мешітке келген жамағат, осы елдің қамында жүрген, қоғамда бір игілік жасап жүрген азаматтардың осы мешітте бас қосып, солардың демеушілігіменен осы имамдардың ұйымдастырып жатқан игі шарасы. Жолың болсын балақай атауымен өткен акцияның берері көп. Өйткені іс-шарада қайырымдылықпен қоса жүректегі мейірімділік оты да оянды. Ата-ана тарапы ұйымдастырушыларға алғыс білдіріп тарқасты. Ал аталған акция еліміздің өзге өңірлерінде де 42 айына дейін жалғасады. Су тоғандарына ауғырып тылсым табиғатқа қиянат жасағандар заң алдында жауап береді. Су қоймаларында заңсыз балық аулаудың алдын алу мақсатында өзен көлдерді аудан тазарту республикалық акциясы бастау алды. Шара барысында ақмолалық табиғат қорғаушылар рейд жасап, балықты көлдерді аулардан тазартты. Бұл Көкшетау қолтығындағы Қопа көлі. Таңғы 5-тер шамасы. Облыстық аумақтық орман шаруашылығы және аңдар әлемі инспекциясының мамандары моторлық айықпен рейдке шықты. Мақсат көлді аудан тазарту. Жалпы шара барысында өңірдегі ірі су қоймалары қамтылды. Чаглинская наша, Матархинская, Селитинская. Шағалалы, Вячеславская, Қоянды, Сілеті су қоймалары мен Нұра өзені. Қорғалжы мен Майбалық көлдерінде аудан тазарту жұмыстары жүргізілуде. Қопа көлінен ұзындығы 300 метр ау алдында. Рейд барысында облыс бойынша ұзындығы 7300 метр, яғни 70-тен астам ау алынды. Заңсыз балық аулау құралының шірімейтін пластмассадан тоқылғанын ескерсек, оның табиғатқа деген зиянның өлшеусіз екенін айтуға болады. Табиғат жанашырлары иненің ұшындай уылдырықтан балық өсіріп, көлге жіберіп әлек, ал қарабастың қамын ғана ойлап, оны заңсыз аулайтындардың әрекеті айуандық емей немене. На территории Акмолинской области. Жалпы облыс бойынша 350 адам акцияға қатысып жатыр. 50-ге жоқ суға жүзу құралы жұмылдырылған. Әр су қоймаларын толығымен қамтыдық десек те болады. До этого мы проводили акцию. Бізде акцияға барынша атсалысып жатырмыз. Табиғатты қорғау ортақ іс. Осыған дейін де бірнеше рет шара өткізген болатынбыз. Әрбір адам табиғатты аяласа екен дейміз. Сондай-ақ, бұл күні Таза Қазақстан акциясы аясында су қоймаларының жағасы
күл-қоқыстан тазартылды. Мақсат Болатұлы, Василий Вережников, Шоқан Таукеев, арнайы Қазақстан тұнысы үшін Ақмола облысынан. Ана отбасының берекесі, бүкіл адамзаттың тәрбиешісі. Ат биеден алып анадан туады дейді халқымыз. Шейліктер асыл жандарды қадірлеп бүгінде бүтін бір елдің ақылшысына айналған ақжаулықты аналардың басын форумда қосты. Өңірде екінші мәрте ұйымдастырылған форум әйел аналардың қоғамдағы әрбір ісін кейінгі буынға өнеге етуді көздейді. Сондықтан мұнда білім, ауыл шаруашылығы, кәсіпкерлік, медицина, мәдениет, яки бір сөзбен айтқанда барлық саланың көшін өрге сүйреген нәзік жандар бас қосқан. Шаңырақтағы оттың өшпеуін, бақыттың көшпеуін тілейтін аналарды аудан әкімі өңірді өркендету жолындағы өрелі істермен таныстырды. Мұнан соң өз саласында озат атанған бірқатар қыз-келіншектерге арнайы номинациялар табыстады. Жастарға айтатынын отанды тәрбиелеу үшін ошақтың басынан дейді ғой, аналарға айтатыным тек қана тәрбиелеу, баланы бақылап отыру, қарап отыру, өсіріп аман есен жеткізу ата-ананың арманы, мақсаты. Ауданда отбасы құндылығы дәріптеліп, шаңырақтың бірлігін нығайту бағытындағы тәрбие жолға қойылған. Оған дәлел соңғы жылдары қатарынан шиелілік үш отбасы республикалық мерейлі отбасы байқауына жолдама алып, аймақ абыройын асырды. Нұрлы болашақтың алтын арқауына айналған аналардың отбасы тәрбиесіндегі рөлі қай кезде де ерекшеленіп тұрады. Өте мағыналы және мәні бар. Әр отбасына берілетін ынтымақ бірлік бар дегендей сондай не өтіп жатыр. Ананың білімділігіне де қарамайды, өзінің тәрбиесіне қарайды. Білімін білмей ақ қойсын, бірақ өзінің ойындағы пікіріндегі бір балаға деген титтей ғана жәрдемдік ақылын беру керек. Бүгінгі форумның негізгі мақсаты осы отбасындағы құндылықтарды сақтау, ұлт болашағына, ел бірлігіне арналған жоба болды. Міне бүгінгі әйел аналардың енді жалпы көңіл күйі өте жоғары деңгейде болды деп ойлаймын. Және біз енді осы аналардың ішіндегі биязы ана, жаңағы өнерлі әже, мемлекеттік қызметтегі алтын алқаның иегері, міне осындай әйел азаматтарымызды номинациялармен марапаттадық. Ол міне барлық аналарға жаңағы өнеге болсын деп, міне есепте осындай жұмыстарды бастама жасап отырмыз. Бүгінде аудандағы білім саласының 83% қыз келіншектер құраса, медицина қызметкерлерінің 74% нәзік жандар. Ақыл зердесімен пайым парасатының арқасында ерлермен иық тірестіре еңбек етіп жүрген әйелдер қауымының қоғамдағы орны ерек. Үйдегі жылулықты сақтап, түзде тыныштықтың орнауына кепіл болған аяулы жандар қандай құрметке болса да лайық. Асқар Тәжиев, Алмат Меңдібаев, Досхан Сәтбай, арнайы Қазақстан тынысы үшін. Қостанай қаласындағы қатаң тәртіптегі УК 161-де 2 түзету мекемесінде жазасын өтеушілерге заңгерлік көмек көрсетілді. Бұл іс-шара қылмыстық атқару жүйесі комитеті мен адвокаттар алқасы арасындағы меморандум аясында өткізілді. Қабылдау барысында сотталғандардың шағымы тыңдалып, қорғаушылар түйткілді мәселелердің шешімін табуға тырысты. Қатаң тәртіптегі УК 161-де 2 түзету мекемесі темірторға тоғытылған азаматтар адвокаттармен кездесті. Бұндағы мақсат жазасын өтеушілерге заңгерлік көмек көрсетіп, құқықтық түсіндіру жұмыстарын жүргізу. Сотталғандардың қылмыстық ісін жүргізілуіне байланысты және де басқа да тұрмыс тіршіліктеріне байланысты, азаматтық құқықтарына байланысты, отбасылық жағдайларына байланысты тегін заңгерлік көмек көрсетіліп жатыр. Іс-шараға барлығы 20 сотталған қатысты. Солардың бірі Әсет Әбдікәрімов. Жазаны қалай жеңілдету жөнінде жазасын өтеуші мамандардан тегін заңгерлік кеңес алды. Адвокатқа келіп тұр, неге өзіміздің уголовный деламыз сұрауға, білуге. Міне осындай шағым, осындай өткізіп жатқан неге рахмет. Өзімнің сұрауым 15 жыл. Мына осындай мероприятие өткізіп жатқанға алғысымыз шексіз бәріне. Жазасын өтеп жүрген жігіттердің бәрі өздерінің құқықтарымен танысып жатыр. Сот шешіміне қайта шағымдану, мерзімнен бұрын босатылу, мұндағылардың көкейінде жүрген басты сауалдар осы. Бас бостандығынан айырылған азаматтарға қылмыстық процессуалдық істер бойынша заңгерлік көмек көрсетілді. Сот шешіміне қайта шағымдану жөнінен сауалдарын қойып, адвокаттар тарапынан сәйкесінше жауаптарын алды. Қылмыстық атқару жүйесі комитеті мен адвокаттар алқасы арасында меморандумға қол қойылған болатын. Бұл іс-шара соның аясында өтуде. Кездесу соңында сотталғандар түзету мекемесінде осындай заңгерлік көмек жүргізген адвокаттар алқасына алғыстарын білдірді. Инара Барсағбаева, арнайы Қазақстан тынысы үшін.
Ақтөбеде кәсіпкерге көмек көрсетілді. Өзісіне кедергі келтірген тараптың үстінен шағым айтқан кәсібесі Ақтөбе адалдық алаңының қызметіне жүгінуге мәжбүр болған. Жыл басынан бері облыста шағын және орта бизнес өкілдерінің жұмысына кедергі келтіру бойынша 4 дерек тіркелген. Салдарынан шағын және орта бизнесті нәсіп етіп жүргендердің кәсібі тұралапты. Мұраттың жеке кәсіппен айналысқанына 5 жыл. Сұраныс бойынша тұтынушы тауарларын жеткізіп береді. Облыстан бөлек республика көлемінде жүк көліктерімен тасымалдау қызметін көрсетеді. Даудың басы мемлекеттік сатып алулар конкурсына қатысудан басталды дейді ол. Кейін кәсібін жүргізу үшін қомақты қаржы ұтып алған Мұратқа қысым көрсетіле бастайды. Кәсібін 2 ай тұралап, амалым қалмаған соң Ақтөбе адалдық алаңы қызметіне жүгінгенін айтады. Ақтөбе облысы бойынша бір ауданнан біз тендер ұтып алып, сол тендеріміз договорды атазбайт етіп, расторгент етіп, біздің алып қойған тауарымыз 12 миллион ақша салып қойғанбыз. Құжат жағынан да кедергі болды, и былай айтқанда басшымыз деп басынды да бізді. Ақтөбе адалдық ұйымы араласқаннан кейін шаруамыз уже алдыға ұмтыла бастады. Мемлекеттік қызметтерде ашықтықтың болмауы түптеп келгенде кәсіп иелерінің ісіне кедергі келтіреді дейді мамандар. Жыл басынан бері Ақтөбе адалдық алаңы қызметкерлері кеңес сұрап келген 23 бизнес субъектісіне көмектескен. Өңірімізде инвестицияға қолайлы ахуал туғызу мақсатында 28 келісімге қол қойды. Бұл дегеніңіз кәсіпкерлер үшін мына мемлекеттік қызмет алу барысында кездесетін әртүрлі кедергілерменен әкімшілік қысымдарға қарсы қорғауға кепілдік береді деген сөз. Жобалық кеңсе қызметкерлерінің сөзінше көбінесе кәсіпкерлерден артық құжаттар сұрап, мемлекеттік қызметтерді уақытынан кеш көрсету деректері көптеп тіркеледі. Сонымен қатар олардың сотқа жүгінуіне кедергі келтіру жайттарды кездеседі. Азамат Әбілқайыр, Жанәділ Сағиев, арнайы Қазақстан тыныс үшін. Қарағанды қаласында сиқыршының үйінде тірі қолтырауын тұрады. Жыртқыш жануар болып есептелгенімен қарағандылық оның бабын тауып асырауда. Цирк майталманы осылайша көрермендеріне көтеріңкі көңілге сыйламақ. Қазір бейне камера алдында қолтырауын өзін сабырлы ұстауда. Ал сиқыршымен жеке қалғанда тыпыршып тіпті кейде ашу шақырады екен. Оған тек бірнеше ай, ал ұзындығы 50 сантиметрге жеткен. Сергей Карагодовтың айтуынша мұндай төлдердің тұқымы 1,5 метрге дейін өсуі мүмкін. Это крокодиловый кайман. Бұл кайман тұқымды қолтырауын. Ол аллигатор сияқты өлшемге келмей ұзара береді. Бұл үйде ұстауға болатын қолтырауының өте кең таралған түрі. Сондықтан мен осындай тұқым сатып алдым. Сиқыршы қарағандылық көрерменді таң қалдыру үшін Мәскеуден қолтырауынды арнайы сатып алды. Оған үйде неон жарық пен бассейн орнатып, қажетті жағдайын жасап қойған. Сергей Карагодов көп жылдар бойы циркте жұмыс істегендіктен мұндай жануарда қалай баптау керектігін жақсы біледі. Животное в любом случае опасно. Это животное. Жануар кез келген уақытта қауіпті. Оның үстіне бұл жыртқыш. Сақтық шараларын сақтамаған жағдайда қауіпті. Жануарды мазалап, жөнсіз соқтығудың қажеті жоқ. Содан кейін оны күтіп, ыңғайлы жерде ұстаған өте маңызды. Осылайша қарағандылық үйін хайуанаттар бағына айналдырған. Сиқыршының пәтерінде бұдан бөлек көгершін, қоян, егеу құйрық, теңіз шошқасы, таспақа және ірі жылан бар. Болашақта түлкі сатып алуды жоспарлап отыр. Гүлбақша Ақажанова, Ернұр Жомарт, Роман Капулов, арнайы Қазақстан тыныс үшін. Елбасы бастамасымен жастардың әлеуметтік жағдайын көтеруге бағытталған шаралар республикада жиі өткізіліп тұрады. Осылардың бірі дипломмен ауылға бағдарламасы. Бұл ауқымды жоба жастарды жұмыспен қамту мен тәжірибе жинақтауға көмектесуге бағытталған. Арна тілшілері жастары жарқыраған Жарма ауданына барып қайтты. Жарма ауданында жастар қызмет ететін сала көп. Кәсіпкерлер, мәдениет қызметкерлері, мұғалімдер, дәрігерлер мен спортшылардың едәуір бөлігін жастар құрайды. Мемлекеттік қызметте жұмыс істеушілердің 30% жастар. Сондай жас маманның бірі Мақпал Исина. Оның мемлекеттік қызметте жұмыс істеп жүргеніне 3 жылдан асты. Жоғары оқу орнын тәмамдағаннан кейін туған ауылына оралып, туған жеріне ту тігеді. Бүгінде аудандық ішкі саясат бөлімінде бас маман болып қызмет атқарады. Мен өзім еңбек жолымды осы ауылдан бастаған болатынмын. Жоғарғы оқу орнын аяқтаған соң өзімнің туған ауылыма, Қалбатау ауылына келіп еңбек етудемін. Еңбек жолымды 2016 жылы халықты жұмыспен қамту орталығынан бастаған болатынмын. Содан кейін Нұр Отан партиясы Жарма аудандық филиалында кеңесші қызметін атқарып, кейін халықты жұмыспен қамту орталығы коммуналдық мемлекеттік мекемесінде 3-ші бағыт маманы болып жұмысқа ауысқан болатынмын. Бұл мекемеде адамдармен жаңағы жұмыс
істеп үйреніп, үлкен тәжірибе алдым. Қазіргі уақытта болса, Жарма ауданының ішкі саясат бөлімі, бас маманы. Қалбатау ауылының мәдениет үйінде дипломмен ауылға бағдарламасымен келген Жандос Қалижаров жұмыс істейді. Оның мәдениет саласында жүргеніне осымен 3-ші жыл. Аудандық әкімдік мектеп түлегіне қолдау көрсетіп, флейта аспабын меңгеруге жіберген. Сол уақытта өнердің қыр-сырына қаныққан ол ауылға келе сала флейташылар мектебін ашты. 3 жыл контрактқа отырып, сол 3 жыл контрактымыз біткеннен кейін ары қарай осында қалып, осы жармаудан көтеруге атсалысуға, осында жұмыс істеуге тоқталып, ары қарай осы өнер саласында қызмет атқарып келе жатырмыз. Біз жұмысқа келген кезде жетекшілермен ақылдасып, осы флейташылар ансамблін ашқан болатынбыз. Флейташылар ансамблі қазір бірнеше репертуарында бірнеше номерлары бар. Жарма ауданда жастарға арнап өткізілетін іс-шаралар орта буынды да қызықтырмай қоймайды, дейді жастар ресурсы орталығындағылар. Аудан бойынша 14-29 жастағы жастар саны 7367 адамды құрайды. Оның ішінде мектеп оқушылары 2163, студенттер 1860, жұмыс істейтін жастар саны 2020-ны құрайды. Мемлекеттік жастар саясатын іске асыру мақсатында 2011 жылдан бастап жастар ресурстық орталығы қызмет етуде. Ресурстық орталықтың негізгі мақсаты жастар мен жастар ұйымдарын қолдау және дамыту қызметтерін ұсыну. Осы мақсатта орталық жастарға арналған әртүрлі мәдени демалыс шараларын, конкурстар, дөңгелек үстелдер, семинар, тренингтер, акциялар өткізеді. Айта кету керек, аудан басшылығы ауылға жұмыс істеуге келген жастарды жұмыспен ғана емес, баспанамен де қамтамасыз етіп отыр. Петропавл қаласының тұрғыны Әлшер Хамзин түрлі темір қалдықтарынан кәдесый жасайды. Бұл істі кәсіп қылып, одан пайда көру үшін кәсіпкерлікті дамыту мемлекеттік бағдарламасы бизнес бастау оқу курсынан өтті. Шебер өз еңбектерінде кинофильмдердің кейіпкерлерін, түрлі спортшыларды, мамандық иелерін бейнелейді екен. Бүгінгі күннің ұстасының бұйымдарын әріптесім тамашалап қайтты. Мынадай кәдесыйды дайындау үшін кем дегенде жарты сағаттан 2 сағатқа дейін уақыт қажет. Әлішер Хамзинге мұндай дүние жасау идеясы ойда жоқта келіпті. Пластмассадан жасалған осындай іспетте сыйлықты көріп, қызыққан жігіт оны темірден істеп көруді ұйғарады. Нәтижесінде Әлішер хоббиді кәсіпке айналдырып, бүгінде табыс тауып отыр. Это не хобби, это все-таки. Темірден жасалған кәдесый ойымдағыдай шыққаннан соң табыс көзіне айналдыру қажет деп шештім. Ол үшін бизнес бастау бағдарламасы бойынша оқу курсынан өттім. Бизнес жоспарды қорғап бөлінген қаржын алдым, шағын шеберхана аштым, жанымда екі көмекшім бар. Айналысқаныма жарты жылдай уақыт болды, сұраныс көп. Басты материал темір бұрандалар, шынжыр бұрандамалар, темір қалдықтары. Кәдесыйлар көбіне адам бейнесінде жасалған. Мәселен, мына еңбекте скрипкашы мен баяншы бейнеленген. Әлішер бұйымдарды тапсырыс бойынша да жасайды. Первый этап – это отбор сырья. Ойыңдағыны шынайы қылып жасау қажет, бұл шығармашылықты қажет етеді. Содан соң оны ұсақ материалдан жинау керек. Мәселен, менің қолымда қазір саршаянның үлгісі. Бұны жасау үшін қажетті материалды табамыз. Мүсіннің көлемін анықтап, темірді тазалаймыз. Тат басқан болса, қышқылға немесе майға салып тазартамыз. Содан соң материалды балқытып біріктіреміз. Соңында әрлеп, бояп, безендіреміз. Жас кәсіпкер болашақта шеберлер санын арттырып, саз балшықтан, шыныдан, ағаштан түрлі сыйлықтар жасауды жоспарлап отыр. Айта кеткен жөн, мұнда ерекше бизнеспен айналысатын адам облыста бұған дейін тіркелмеген. Жанбота Сендаева, Самат Есенғалиев, Қазақстан тынысы үшін. Маңғыстау облысы Жаңаөзен қалалық нөмірі 19 орта мектебінің директоры Күләш Жүгенбаева білім беру ісінің құрметті қызметкері төсбелгісін алды. Ұстазға бұл марапат Нұр Сұлтан қаласында өткен республикалық тамыз конференциясына табысталды. Ұстаз мемлекет басшысының білім саласына қатысты ұсыныстар айтылған жиыннан үлкен әсермен оралды. Толығырақ Маңғыстаудан әріптесіміз баяндайды. Саналы ғұмырын ұстаздыққа арнаған Күләш Жүгенбаева алғаш еңбек жолын 1988 жылы тарих пәнінің мұғалімі болып бастап, содан бері осы салада үздіксіз қызмет атқарып келеді. Ол 2006-2015 жылдары Маңғыстау облысы Жаңаөзен қаласындағы нөмірі 1-ші орта мектеп директоры болса, 2015 жылдан бері нөмірі 19 мектепті басқарады. Жылдар бойғы еңбегі еленіп, тамыз конференциясында білім және ғылым министрі Асхат Аймағамбетов білім саласының құрметті қызметкері төсбелгісімен марапаттады. Қасым Жомарт Кемелұлы мұғалімдердің мәртебесін көтеруге заң қабылданатын, оны осы парламент мәжілісіне ұсынған қазан айында осы мұғалімнің мәртебесін көтеруге арналған заңның толықтай қабылданып жүзеге асатындығын айтты.
Устаздар қауым басқосқан жиында 4 жылда 2 рет 2 еселенген жалақы өсіру мәселесі көтерілді. Сонымен қатар, еңбек демалысын ұзартылуы, электронды оқулықтарын енгізілу сынды жаңалықтарға риза болған басшы алдағы оқу жылына үлкен шабытпен кіріспек. Жетістіктер бар мектебімде. Мысалы, мектептің осы жүрегі шәкірт болатын болса, биылға ұшырған 77 шәкіртімнің 51-і грант иегері атанды. Бұл үлкен жетістік. Сонымен қатар, осы мектебімізге ұлы Абайдың 175 жылдығына байланысты Абай есімін бергелі жатыр, ұсыныс түсті. Міне, бұл да үлкен жетістік. Сондықтан жоспар көп. Осы үлкен смарт музей ашқым келеді Абай ұлы Абайға арнап. Бұдан өзге IT және смарт сыныптар ашып, оқушыларды заманауи үлгіде білімге баулу көзделіп отыр. Мәртебелі мамандық иесі сапалы оқу мен тәрбие беруге одан әрі өз үлесін қоса бермек. Лаура Айтқожағыл, Айжан Қазиева, Баққали Зияденов, арнайы Қазақстан тынысы үшін. Семей қаласының облыстық тарихи өлкетану музейі жанынан құрылған экспедициялық топ Үржар ауданына қарасты тарихи орындарды аралап, барлап қайтты. Өлке тарихының бүгінге дейін біз білмейтін зерттелмеген тылсым сырлары көп. Семей қаласының облыстық тарихи өлкетану музей жанынан құрылған экспедициялық топ құрамында тарихшы ғалымдар бар. Олар Үржардың Елтай, Еміл, Ақберледігі таңбалы тастарында барлау жасады, зерттеді. Күннің аптап ыстығында тау тастар алып, қарлы таудың ызғарында зерттеу жүргізу оңай болған жоқ. Дегенмен, экспедициялық топ қиындыққа қарамастан бір апта бойы зерттеу жүргізіп, талай құнды дүниеге қанықты. Жылғы бұрынғы ата-бабаларымызбен тілдескенде жағдай. Тіл түсіне алмай жатырмыз әлі. Кейбір тастарда мынау не екенін білмейміз. Мөлшерлейміз. Аспан денелерімен тікелей байланысы бар екенін сенеміз. Сондықтан бұған тек қана археолог Петроглифті зерттейтін ғалымдар емес. Бұған жаңағы суреттің сырын, суреттің арғы тегін зерттейтін ғалымдар. Содан кейін астрономдар. Астрономдар келіп, аспанмен жаңағы байланысын зерттеу керек деп ойлаймыз. Төл тарихымызда зерттелмеген дүниелер көп, соның бірі Тарбағатай тауындағы Ақберлі биігіндегі таңбалы тастарға Семей қаласының облыстық тарихи өлкетану музейі жанынан құрылған экспедициялық топ барлау жасап, ғылыми айналым енгізу көзделінген. Қуаныш Рахметоллаұлы, Елжан Мағзұмов, арнайы Қазақстан тынысы үшін. Қазақстан тынысы ақпараттық бағдарламасының кезекті саны осымен тәмам. Араға апта салып жүздескенше аман сау болыңыздар.